Қайырлы күн қымбатты көрермен, эфирде сырласайық бағдарламасы. Эфирдегі күнде мен Жанерке Халиолла. Бүгін біздің студиямызда қонақта журналист Тұмар ұлттық телевизия байгесінің жеңімпазы Айнагүл Қалбаева және Таман Амандосов сыйлығының иегері Жәнібек Халым. Студияға қош келдіңіздер. Рахмет. Сіздерді марапаттарыңызбен құттықтаймын, шығармашылық шабыт тілеймін. Рахмет. Осы сыйлықты алу жөнінде кішкене бір тоқталып өтсеңіздер. Тұмар сыйлығын қандай хабармен алдыңыз, қанша уақыт дайындалдыңыздар, қалай түсірілді? Рахмет. Енді бұл Тұмар ұлттық телевизиялық байгесі жыл сайын өтетін телевизия саласының өкілдері, мамандар үшін асыға күтетін ерекше бір жобалардың бірі. Ол енді 2017 жылдан бері атап өтіледі. Бұл Қазақстан Республикасы ақпараттық Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің ұйымдастыруымен өтетін жоба. Енді бұл 6-шы рет өтіп отырған жоба. Соған біз қатыстық. 10 номинация болды. Соның ішінде үздік деректі фильм номинациясы бойынша қатыстық. Енді бұл жобаға қатысудың өзі бір ерекше болды. Бұған бір аса бір дайындықта болған жоқ, себебі мен өзім декреттік демалыста отырдым. Сол хабарландыруды көріп қалдым да, 30 мамырдан 16 маусымға дейінгі аралықта осындай жоба өтеді, соған үміткерлер шақырамыз деген хабарландыруды естідім. Сол қатысып көрек, сол бір Каспиден кеткен қыпшақтар дейтін деректі фильм бар еді, сол бір ерекше жоба болды, соның бағын сынап көрекші деген бір мақсат болды да, сол жобаны жаңағы талаптар бойынша жібердім. Содан кейін бір екі күннен кейін үздік төрт жобаның қатарында деген жаңалық келді. Ол хабарды естіп одан сайын шабыттандық, қуандық. Содан кейін Астанаға шақырту алдық. Мінекей сол салтанатты шарада үздік деректі фильм номинациясын жеңіп алдық. Сол үшін әрине қуанып, бақыттан басымыз айналып, ана салтанатты шарада сөз сөйлеп, Ералы Тоғжанов бізге табыс етті. Сондай бір жақсы көңіл күйде болдық. Сосын осында телевидение келіп, Тұмар мүсіншесін қазіргі басшылыққа табыстадық. Өте жақсы болды. Сахнаға өзіңіздің кішкентай қызыңызды ала шығыпсыз. Иә. Енді балалар жылы болғасын, қасына сол номинанттар бір-бір бала ертіп әкелу керек болды. Сосын мен енді кішкентай қызым 6 айлық болды да, сосын үлкен қызыммен бірге бардық. Сол жерде сол табыстау салтанатына бірге қатыстық. Тамаша. Жәнібек мырза, сізде құралақан емес екенсіз, жағымды жаңалық жылы болды. Тауман сыйлығы сіздің қандай хабарыңыздың арқасында келді? Енді Амандосов сыйлығы жылда ұйымдастырылып тұрады, әкімшіліктің байгесі ғой. Өңірдегі журналистерді қолдау мақсатында ұйымдастырылады. Менің Атырау тілдеріңізге келген 4 жылда, бірінші жылдар енді. Жалпы ондай жүлделерге мен бәйгелерге қатысып көрген жоқпын осыған дейін. Жаңа ұяламын және оның үстіне үлкен кісілер, әріптестер бар деп жол береміз, сөйтіп жүргенде бізде біраз аға буынға айналып бара жатқан сияқтымыз енді. Жаспыз ғой, бірақ дегенмен соны биыл қатыстырдым. Енді ауыл шаруашылығы өткен жылы балық шаруашылығына арналған бағдарлама болды, балық отаны деген. Сондай бір салалық журналистика бізде көп дамымаған. Жалпы Қазақстанда әр журналист барлық тақырыпты қаузай береді. Содан осы ауыл шаруашылығы туралы енді ауылды өскенбіз, мал арасында өстік. Осы бағдарламаны бір қатыстырып көрейін, бағын сынап көрейін, қалай болады екен деп биыл конкурстың аяқталуына бір 2-3 сағат қалғанда сүрініп жығылып апарып бердім. Сосын қабылданды, бірақ енді ондай күткен жоқпын алам деп. Өйткені бізден де үлкен буындар қатысып жатыр, мүйізі қарағайдай журналистер қатысып жатыр. Сондықтан осы бағдарламаны осы жолы Амандос сыйлығына лайық деп тапқан екен. Бұл енді әрине жұмдық еңбек. Бұл жерде оператордың еңбегі бар, режиссердің еңбегі бар. Жалпы бір шығармашылық ұжымның жұмысы, бұл жерде мен тек сұхбат алып текстін жазғаныммен ортақ жұмыс деп ойлаймын. Сол жүлде осылай бұйырды. Бірінші рет ауыл шаруашылық саласы бойынша бағдарламамен қатысып алам деген ойымда болған жоқ. Түрлі әртүрлі бағдарлама жүргізуіміз енді. Дегенмен де осы сала бойынша алдық. Айнагүл ханым, осы қыз балаларға журналист болып керек емес деген пікірлер айтылып жатады. Сіз қалай ойлайсыз? Енді журналист болып керек емес деген пікірге мен негізі қосылам. Себебі журналист болу деген ол бір еркіндіктің, бір батылдықтың, өжет бір күш-жігердің иесі болу деп білем. Ал енді қыз бала үшін кішкене қиындықтар туындайды бұл бағытта. Бірақ енді бір мықты идеялардың авторы болса,
немесе бір жауапкершілік жауапкершілікпен бір сол журналистік салада қасиетті меңгерген қыз бала болса, әрине бұл осы салада жетістікке жетуге болады. Ал енді іссапар бар, жалпы журналистикада бұл таңертеңнен кешке дейінгі бір белгілі бір режимді қалайтын сала емес, соған себеп еркіндікті қажет етеді. Бұл жерде күндіз-түні шығармашылықпен айналысу қажет болады. Сондықтан қыз балаға кішкене қиындау болады. Бірақ та екі бағытты ұстанып, осы салада еңбек етуге болады. Қай уақыттан бері телеарнада жүрсіз? Біз енді білуімізше сіз практикант студент ретінде, Халил Досмұхамедов атындағы Атырау мемлекеттік университетінің өндірістік тәжірибе кезінде біз осы телевидениядан өттік. Сол екінші курс оқып жүрген кезімізде осы жерде бағдарламаларға қатысып, көмекші ретінде болып осы жерде жүрдік. Содан қызметке қалып қойдық 2006 жылы. Айнагүлдің ойын толықтыра кетейін. Жаңағы қыз балаларға журналистикада керек емес деген сияқты пікірге мен қарсымын. Ол дұрыс емес, келу керек. Ол қыз болсын, кім болсын, журналистикада жыныс деген болмайды негізі. Бәрі бірдей жұмыс істеу керек. Бұл жерде талап бір, ортақ қойылады. Егер ойы шұқыр болса, қаламы жүйрік болса, қағылез болса, елгезек болса, ол неге журналист болмайды? Жалпы батыс журналистикасында қыздардың үлесі өте жоғары. Және ең әдемі Қазақстандағы керемет ток-шоуларды да бізде қыздар жасайды. Керемет бағдарламалықтар жасайды. Дәл сол Каспийден кеткен қыпшақта Айнагүл болмаса, кім біледі басқа біреу жасай алар ма еді? Сондықтан журналистикаға өйтіп алалауға болмайды. Кезінде кеңес үкіметі кезінде ескі қасаң бір тәрбиемен болған шығар. Енді қазір уақыт өзгерді, заман талап өзгерді, көзқарас өзгерді. Қыздардың журналистикаға келуі, олардың еңбектенуі ол заңдылық деп есептеймін. Қазір мысалы осы соңғы 7-8 жылдықта журналистика факультетінде сабақ беріп жүрмін студенттерге. Сонда өте қыздардың саны өте көп. Өте таланттылар келе жатыр. Көзінде оты бар қазақ журналистикасын ертең үлкен биік деңгейге көтеретін азаматтар келе жатыр. Сондықтан бұл үлкен мектеп, өзі 100 жылдық тарихы бар қазақ журналистикасында, анау 19-шы ғасырдың 20-шы ғасырдың басындағы қазақ газеттерінде де қазақ қыздар істеген әйел теңдігі деген журналды біз қарап зерттедік архивтен. Сонда қазақ әйелдерінің ең алғашқы жазып бастаған тақырыптар. Сонда денсаулық сақтау тақырыптарын көтерді. Мысалы, біз қыздар жоқ болса, журналистикада келмесе, онда біз кәдімгі мына Орта Азиядағы бір діншіл мемлекет сияқты боламыз ғой. Кеше жаңа дінді де айтып жатады ғой, пайғамбар өзінің әйелдер арқылы аналарға арналған уағыз насихаттар жүргізді. Сол сияқты қазақ тележурналистикасында да біз танымдық бағдарламаларды, кешегі денсаулық сақтау бағдарламасын, оны әйел денсаулығына қатысты ер адам қалай жүргізеді? Ал бірінің тілін білетін көрермені мен абысын сияқты қарым қатынаста отырып бір ұнамды дүниені сырласатын дүниені қыздар жүргізу керек қой. Сондықтан бұл қасаң көзқарастан арылу керек біз. Қазақ журналистикасы да қазақ қыздары да жүру керек және жүргенде де алдыңғы қатарда жақсы дүние жасап жүрді деп ойлаймын өзім, көзқарасым солай. Жәнібек мырза, сіз бізге қалай келдіңіз? Әл фараби атындағы қазақ ұлттық университетінде оқытушы болдыңыз. Алматы облысы Есік қаласынан тұрамыз қазір. Сонда енді Әл фараби атындағы қазақ ұлттық университетін оқыдым. Сонда бакалаврды оқыдым 4 жыл, магистратурасын оқыдым. Атырауға осында журналистика кафедрасы бар, Мәншүк Тынышқалиқызы деген үлкен кандидат наук кісі бар. Сол кісі журналистиканы батыс өңірде дамытамыз деді. Біз қазір осы батыстағы 3 облыста жоқ факультет бізде бар. Қазақ журналистикасының атасы міне бізге сыйлығы бұйырып отырған Амандосов кезінде осы қазақ журналистикасының үлкен абыздары болған, теориясын жазған кісілер. Сол кісілердің ізі, сол кісілердің өскен ортасы деп осы жерден 2001 жылдың басында журналистика кафедрасы ашылған. Оның түлегімін Айнагүлдер, ортаңғы буын болар Айнагүлдер. Сол кафедраны дамыту үшін маман жетіспейді деп шақырған бізді жұмысқа. Сонымен келгем 2018 жылы 40-те. 2019 жылдан бастап, көктемнен бастап, март айынан бастап осы Атырау телеарнасына жұмысқа келдім. Қосымша айналысайын, істейін. Студенттерге сабақ береміз, бірақ уақыттан, процестен қалып қойсақ, біз оған не деп түсіндіреміз, не деп үйретеміз? Сондықтан осы үлкен мектеп Атырау телеарнасындағы ұжымнан жақсы дүниелерді үйрене жүріп, студенттеріме үйретейін деп солай келдім. Жалпы Атырауға сол келгелі 4 жылдай, 5 жылға жақындап қалды деп айтуға болады. Телеарнаға келгеннен бастап бір емес бірнеше хабардың тізгінін ұстадыңыз. Айтып өтсеңіз. Енді телеарнаға келгенде пандемияның уақыты басталып кетті. Енді тізгін ұстады дегенде мен өзім жақсы көретін
2-3 бағдарлама болды. Оның біреуі Ағжелең деген күй арналған бағдарлама болды. Ол енді шынайы бір шығармашылықпен жасайтын, таңның атуын күтетін, күннің батуын күтетін, теңізге шығатын, құм кешетін сондай бір әдемі бағдарлама болды. Онда музыка болды, әуен болды. Біз соны іздеп сол бағдарламаны түсірдік. Өзім ең жақсы көретін бағдарламам сол болды. Ол бағдарлама енді тұрақты түрде шығып тұрған жоқ, әрине, бірақ әлі де жалғасады деп ойлаймын. Оның кейінгісі балық отаны болды. Өйткені біз өскен ауылда теңіз болған жоқ, балық болған жоқ. Сондықтан балықтың төңірегіндегі әңгіме, балықтың тарихы, Атыраудың балық өсірудегі өзінің шежіресі, балықшылар әулеті, соның бәрі маған қызық болды. Оның әрбір құрал жабдықтарының атауының өзіне дейін маған жат болатын. Соның бәрін игеру үшін сол бір салада өзімді жетілдіру үшін мен сол бағдарламаны жасадым. Сол балық отаны бағдарламасын айтты. Енді ауыл шаруашылығына қазір сол бағдарламаны қосып, ырыспен тыныс деп жалғастырып жүргізіп жатырмыз. Еуразия енді бағдарламасы онлайн бастап кеттік. Ол мына пандемия уақытында жалпы журналистикаға үлкен өзгеріс алып келді ғой. Онлайн журналистика қатты дамыды. Кеше қаңтар оқиғасында дәстүрлі телевидениенің баспасөздің қадірін ұқтырғандай болды. Сол кезде сол онлайн бастадық біз. Мен енді онлайн болған бір жақсы шетсіз шекарасыз. Біз Анталиядан да қостық, Түркиядан да қостық. Жапонияда олимпиада отқан кезде Токио олимпиадасында сол жерден тікелей онлайн хабар таратуға мүмкіндігіміз болды. Ол бағдарламаны мен өзім жақсы көремін. Өйткені қоғамдық саяси мәселелер біздің өміріміз үшін өте маңызды. Қоғам саяси мәселелер шешімін таппай, қоғамның ойы ашық айтылмай телеарнада, қоғамдық ой қозғалмай, қоғамдағы түрлі пікірлерді біз экран арқылы айтпайынша біздің экономикалық, әлеуметтік мәселелеріміз шешілмейді. Сондықтан да осы бағдарламаны жақсы көремін. Еуразия деген бағдарлама шықты. Енді жаңа маусымда жаңа атаумен шығады деген үміттеміз. Өйткені біз онлайн шықтық, студиямыз болған жоқ. Енді техникалық мүмкіндіктер де шектеулі ғой енді өңірлік телеарна болғаннан кейін. Бірақ біз өңірдеміз деп өзімізді жасытпаймыз. Біз республикалық телеарнада жасайтын дүниелерді жасай аламыз. Оған біздің телеарнаның ұжымы, күш-қуаты, журналистердің қарым-қабілеті жетеді деп ойлаймын. Нарық заманында журналистер қандай болу керек? Нарық заманында өмір сүріп жатырмыз ғой. Енді аз айлықпен көп үлкен жұмыс атқарып жатқан менің әріптестерім бар. Қазақ теле журналистикасында істеген біздің бұрынғы буынды тұлғалардың өзі де, қазақ журналистикасын биікке көтерген азаматтардың өзі де сол нарық адам пайда болған жерге кеткен дүние ғой енді. Дегенмен де журналистика үшін уақыт, журналистикада жүрген кісі үшін әлеуметтік мәселе деген өте күрделі мәселе. Біздің журналистикада статус жоқ, ешқандай мемлекеттік қызметке жатпаймыз, бірақ мемлекеттің саясатын таратамыз, ақпаратын таратамыз. Жергілікті әкімшіліктің жетістігін көрсетсек, бетімізден сүйеді, кемшілігін көрсетсек, кеудемізден итереді. Иә? Сондықтан журналистик нарықпен сәйкесіп жүре алмауы мүмкін кәсіпте. Бірақ нарықтың проблемасын көрсетіп жүрміз. Түрлі әлеуметтік мәселелердің шешімін табуға үлкен үлес қосып кетті, бірақ дегенмен де журналистиканың статусы жоқ. Сол менің қарындасым, Нұртөре Жүсіп ағамыз сенаттың төрінен көтерді осы мәселені. Алдағы уақытта бұрынғы Қазақстан кемелі, кемшілігі болған Қазақстан кетіп, енді кемелденген Қазақстанды құрамыз деп жатырмыз ғой. Осы уақытта біздің президентіміз, біздің жоғары лауазымды азаматтар қазақ журналистикасының рөлін, маңызын қоғамдағы мемлекеттік саясат жүргізудегі ерекшелігін бір бағытқа алып, қазақ журналистикасына онда жүрген менің барлық үлкенді кішілі әріптес азаматтардың барлығына үлкен қолайлы бір дүние жасайды деген ойдамыз. Журналистиканы біз мақтан үшін, немесе бір байлық үшін, дәулет жинау үшін жасай алмайсыз. Бұл ой еңбегі. Ол жерде сіз бүкіл энергияңызды, ойыңызды, сөзіңізді, жаныңызды саласыз. Шерхан ағамыз айтады ғой, журналистің арқалаған алтын, жегені жантақ дейді. Жантақ деген шөпті жек көріңіз, сіз жей алмайсыз. Ол әсерлі теңеу болғанымен турасын айтқан, тіліп айтқан дүние. Сондықтан уақыт нарыққа бейімделіп, әрине кәсіп бірдеңке айналысуға болатын шығар қосымша. Бірақ оған көңілің ауып кетсе, бәрібір өзіңнің ойлағандай биікке жете алмайсың. Сондықтан нарықты ойламай, жалақымыз жақсы болсын, жақсы болса осы жұмысты істеп жүре береміз деген ойдамын. Айнагүл ханым, төртінші билік өкілі саналатын маман иелерінің мүмкіншілігі қаншалықты? Мүмкіншілігі енді жаңа әріптесім Жәнібек айтып отыр ғой, біздер билікті сынасақ ұнатпай қалады, тек жақсылықтарын насихаттасақ
Натат жақсы көреді дегендей, бірақ та дегенмен де тіс батырып айтатын жерде айту керек. Сынды кемшілікті камераның объективіне алу керек, оны нақтылап көрсету керек, айту керек. Енді 4-ші билік деген статусы, мәртебесі бар, бірақ дегенмен де соны әлі де нақтылап заңды түрде енгізу керек. Мысалы, кейбір журналистеріміз біздің ақпаратты хатты билік өкілдеріне ресми органдарға жазады, бірақ та жауап ала алмайды. Міне сондай кемшіліктерді жою керек, 4-ші билік өкілдері екенін растау керек, соны заңдық тұрғыдан мәртебесін беру керек. Беру керек, шешу керек. Журналистер халықтың жоғын жоқтап жырын жырлайды ғой. Ал журналистердің мәселесін кім жырлап жүр? Журналистердің мәселесі шешіліп жатыр ма бүгін қоғамда? Енді жаңа баған айтқандай, Нұртөре Жүсіп сынды қазақ журналистикасының үлкен ардагер азаматтар бұл мәселені көтеріп келе жатыр. Бұл тәуелсіздік алған тұстан бері көтеріліп кеткен нәрсе. Енді кеңес үкіметі кезінде партияның құралы болған журналистика ол кезде қылышынан қан тамып тұр деп айтуға болады. Өйткені сіздің жазған бір фейетондарыңыз, сіздің жазған кішкентай ақпаратыңызға үкімет шешім қабылдайтын. Ал тәуелсіздік алғаннан кейін 4-ші билік деп тастады бізді. Біз бір төрде орны жоқ. Иә, жаңа не босағада жоқ, істі жоқ, сөйтіп қалған жағдайлар болды. Қаншама қазақ журналистикасының мықты баспалары, қаншама мықты редакциялар нарықтың жоқшылықтан телеарналарға деген мемлекеттің қолдаудың болмағандан құлдырап кеткені рас. Бірақ соңғы уақытта қайта жанданып келе жатыр, соңғы 10 жылдықта деп айтайын. Үлкен телеарналардың құрылуы, жоқтан бар болып телеарналардың пайда болуы, журналистер қосынының қатарының көбеюі соны аңғартады. Сондықтан 4-ші билік мәртебесі дегенде жаңа айтатынбыз. Бізге ресми түрде мәртебе беру керек, статус беру керек. Жазушыларды, жазушылар одағының құрамында шығармашылық бәйгелер, мемлекеттік стипендиялар жайланып тұрады. Журналистер енді-енді алып жатыр президенттік стипендия деген сияқты. Тіпті ұлттық телевизиялық сыйлықтарды, мысалы, марқұм Бейсен Құранбек ағаның атындағы сыйлықтар енді-енді келе жатыр. Журналистер енді-енді маңайына қарай бастады. Бір-бір өзінің мәселесін өзі қарай бастап жатыр енді-енді. Онда да біздің аға буын, алғы буын үкіметке, парламентке, сенатқа барғаннан кейін осы мәселелерді қозғап көтеріп жатыр. Ал шығармашылықта жүргенде ол өз мәселеңді айтуға мүмкіндігі жоқ, өйткені жұрттың мәселесі жаны жылап тұрған, құлап жатқан, сүрініп жатқан түсті айтумен айналысатын журналист ол өз мәселесіне қарай алады деп мен ойламаймын. Өйткені бұл да бізде кәдімгі өндіріс, ақпарат өндіреміз, шығармашылық орта, үнемі ізденісте жүресіз. Үйінің мәселесіне де, жеке мәселесіне де қарай алмай жүрген әріптестерім бар. Олар сол әбден журналистикаға бар ынтасымен шынтасымен берілген жегілген адамдар деп айтуға болады. Сол біздің атап өтетін кәсіби мерекеміз бар ғой, 28 маусым күні. Сол кезде бір журналистерге назар аударылып, бір бірімізді құрметтеп, қошеметтеп жататын сол бір кез. Ал оған дейін біз сол әр маусымның 15-і де 16-сы деді андамда лақтырды ғой. Тіпті мәдениет және ақпарат болдық біз. Министрлігіміздің өзінде мысалы біздің жеке дара болған жоқ. Енді міне жайлап келе жатыр деген ойдамыз. Осы жаңарған Қазақстан мен біздің буын, бізден кейінгі буын осы үлкен бір мәртебеге, мәртебесін журналистиканың бір даңқы асқан өзінің істеген қызметіне лайықты қоғамнан бір орын алады деген үмітіміз бар. Сөзіңізде айтып кеттіңіз ғой, бізде шоулар қаптап кетті деп. Иә, расымен де Қазақстанда жеңіл шоулар бар. Мысалы, Каспийден кеткен қыпшақтар деген деректі фильмнің салмағы ауыр, бір мазмұны бар, мағынасы бар. Ал кейбір шоуларда ондай жоқ. Жеңіл шоулар. Бұларға қалай біздер тоқтау салсақ болады? Енді идеологиялық саясат деген бар Қазақстанда. Бірақ біз баспасөз еркіндігі деген тағы бар. Сосын телеарналар мемлекеттік және коммерциялық деп екіге бөлінеді Қазақстанда. Коммерциялық телеарна болса, сіз онда тауар ретінде қарайсыз. Қазіргі шоулар сондай тауар. Мысалы, сұранысқа қарай. Неге адамдар үнемі құмар ойындарға салынып кетеді? Өйткені олардың жарнамасы жақсы, өйткені олар табыс тапқысы келеді. Адамдар соны бірден пайда табу үшін соған барады. Казиноға барады, неге барады? Сол сияқты ток шоулардың да өзінің коммерциялық бір нысандары болады, мақсаттары болады. Сондықтан біздің Қазақстанда коммерциялық телеарналар өте көп. Олардың жасап отқан шоулары мен өзім кәсіби маман ретінде, журналист ретінде мен кейбір шоуларға келіспеймін. Қараңыз, міне шоу кезінде айту оңай бағдарлама шықты. Мысалы, ток шоу қалай әдемі шықты. Қазақтың жан дүниесін алып шықты. Қазақтың әлеуметтік проблемасын алып шықты. Қазақстанда қандай да бір қоғамдық өзгеріс, ақпаратқа деген сүйіспеншілік, ток шоуға деген бір түсіндік, ток шоу арқылы бір мәселені қозғап,
bir jambay jatkan otu tutatuğa bolatındığın Bisenaga köşütüp ketti. Men özüm o kisinin sol bir talk show'un Kazakstan'dağı talk show'un bir bilgi deyip oylayım. Onun kenen jastarga arnalgan Kalaulum, Anaulum degen siyakta talk show'lar çıktı o endi. Ol da bir belgi vaqtta kerek dünye şıgar jastarga. Bırak däl sonun redaktorları biz siyakta oylasa biz siyakta boldu ma dep bilmeyim endi. Kanday mıkty redaktor bolgan şar kim bilet. Bırak degenmen de katelik jiberdi. Ütkeni ulttu uyattan bezdirip jiberdi. Betin basatın körürmen ekranın arjanda oturup betin basat körmegen dünyesin kördü, istimegen dünyesin istidi. Ol bizim koğumda bolup jatır koy dep aytqan men, ol onday ulttuk dengeyde telarnanın ekranına çıkpa kerek. Jamandık taratkan sayın kengeyi beret. Suicid takırıbın mısalı telarnalar Evropalıklar mısalı şektedi. Sol takırıptı köşötü bergenden keyin tipti ölüm köbeye bastagan. Adam körgenin istiydi. Естігенін ойлайды. Сондықтан жақсы нәрсе көрсетсек, жақсы нәрсені жеткізсек көрерменге, ол көрермен аудитория телеарнадағы экранның таратқан журналистің ісіне, сөзіне, хабарына қарап бойын түзейді. Сондықтан бұл жаңағы телевизия ұлттың тәрбиесінің бір бесігі деп айтады ғой. Жаңағы Сағат Әшімбаевтың айтқаны бар ғой. Ел болам десең экраныңды түзе деген. Сондықтан экран түзелу керек. Айнагүл ханым, сіз не айтасыз? Енді, алып қосарыңыз бар ма? Шоулар көп әрине, ол енді әртүрлі қалыпты заңдылықты деп ойлайсың кейде. Бақты жанрды қамтитын шоулар бар, ойын сауықтық шоулар. Енді ол сұрыпталады деп ойлаймын, көрермен өзі таңдаған қарайды жаңағы. Белгілі бір аудиторияға арналады ол шоулар. Енді қазіргі өкінішке орай енді сол аудитория сұраныс көп болғасын тым жеңілденіп кетті, бірақ енді өмір қысқа болады ондай шоулардың деген менде себебі бір мезеттік қой. Иә. Бір мезеттік сұрыпталады. Ең нағыз деген майталмандар эфирдің бетінде қалады. Ұмытылмайды. Біз бала күнімізде көрген мысалы кезіндегі күлтегіндер, күлтегін бағдарламасы жүргізетін сұхбатқа бара. Үзеңгі жол дас деген хабарлар. Алтын сақалар мысалы Қазақ телевизиясының 2000 жылдардың басындағы олар да ток шоу болды. Бұл жанр ретінде зерттесеңіз шоу. Шоу дегенді білесіз ғой өзіңіз. Қалай жасалатындығын, қалай істейтінін. Ол шынымен де өзінің мақсатын ақтады. Шоуды тек ұрыстырып, әйелдерді бір-бірімен ұрыстырып, қыздарды бір-бірімен төбелестіріп жасамайық. Былай да шоу жасауға болады. Қазақтың кәдімгі ұлттық ойындарының өзі әдемі шоу. Сол арқылы да дүние интеллектуалды шоу жасауға болады. Керек болса, міне біздің телеарнамызда Ақсана шығарып жүр ғой. Әріптесіміз. Квест бағдарламасы да, Миталас бағдарламасы мысалы нағыз интеллектуалды ток шоу. Қараңыз. Сіз ток-шоуға қатысып отырып, соны ойнап жүріп, соған қатысушы болып жүрсіз, жүлдетіп аласыз. Соған адамдардың ынтасын оятып үшін сондай дүние жасап жатыр. Біздің телеарнамыздың не ток-шоудағы жетістігі сол. Интеллектуалдық бағыттағы тақырыптарды қамтып отыр. Қоғамдық саяси тақырып болғандықтан біз ондай мәселелерді енді алдағы уақытта қозғаймыз деп айтамыз. Бірақ енді мәселе көрерменге не болса соны айтып жарып жіберу емес. Экранды. Айтатын дүниеңді түзеп, күзеп, ой салатындай пайдалы болатындай қып таратсаң, ол өзінің мүддесінен шыққан мақсатын ақтаған болар еді. Журналистикаға келген жастарға айтар ақыл кеңестеріңіз? Айна қойсын. Енді қыздарға. Мен айтайын жігіттерге. Қыздарға. Енді жаңа келіп жатқан біздің студент қыздар болсын, немесе жаңа осы еңбек жолын бастап жүрген қыздарға әрине ең бірінші махаббат керек, осы іске деген бір шынайылық керек. Мысалы, жаңа сіз нарық заманында журналист қандай болу керек деп жүрсіз ғой. Егер сіз табысты болуды көздесеңіз, немесе бір белгілі бір жетістікке жетіп, осы салада бай болам, бизнесмен болам десеңіз, ол әрине қателесесіз, себебі бұл салада бұл саланы шынайы жақсы көрген, шынайы сүйген адам ғана осы саланың майталманы бола алады. Енді қолдайтын жан қажет болады қыз балаға, әрине оның ата-анасы немесе жанашырлары қолдаса, немесе жолдасы қолдаса, осы саланы игере алады, меңгере алады. Енді сүйіспеншілік, қолдау және де ізденіс, білім керек. Бұл әрине онсыз болмайды. Білімсіз жауапкершілік қажет болады. Осының барлығын меңгеріп, осы салада белгілі бір жетістікке жетем деген жан мақсатын орындайды. Жақсы. Жәнібек мырза. Енді
жастармен көп жұмыс істеп келе жатырмыз. Өзіміз де жас болдық. Біз де сондай школадан өттік, мектептен. Үйренгенімізді үйретіп келе жатырмыз. Зейінді кісі, ақылды кісі, әбжіл адам журналистиканың техникасын игеріп алады. Кез келгенде микрофон берсеңіз, түріне қарасаң, сыртынан қарасаң әдемі журналист сияқты, бірақ ішкі дүние, мына кеудедегі, көкіректегі білім, дарын, жеке қасиетіңіз ол сізді журналистикада ұзақ уақыт жұмыс істеуге мүмкіндік береді деп ойлаймын. Сондықтан жастарға айтатыным, жеңіл-желпі қызығушылықпен келмеу керек. Әрине, ынта болу керек, қызықсын. Ол экранға шығу оңай дүние емес, үлкен жауапкершілік. Сондықтан әртүрлі қолдаулар болып жатады жастарға енді. Мүмкіндік беріп жатамыз, эфирге шығарып жатамыз деген сияқты. Маман кейде болмай қалып тауып жататын кездер болады. Дегенмен ол сол жауапкершілікті сезіну керек. Бұл телеарна деген біздің қазіргі қоғамның айнасы. Сондықтан ол жерге жүрген адам, ол жерге келген адам білімді болу керек. Сондықтан үнемі ізденісте болу керек, оқу керек, үйрену керек, өзін бір салада тек бір хабармен ғана қалмау керек. Келесі жолы мен мынандай хабар жасаймын деп өзін үнемі шығармашылық талапты өзіне ауыр қойып отыру керек. Сонда ғана ол жақсы толысқан, болған журналист болар еді. Ал ондай ізденісі болмаса, онда керек емес. Жастар енді қазір көп ақша тапқысы келеді, оңай ақша тапқысы келеді. Бірден жұлдыз болып, танымал болып кетсем екен деп ойлайды. Әсіресе қыз балалардың қатарында ондай түсіндіру өте көп. Ондайдан аулақ болу керек. Журналистика жеп қояды сізді. Сізді атақ, мақтан, тәкаппарлық деген нәрсе ол ағаштың ішін жеп жатқан құрт сияқты. Сіздің жан дүниеңізді, көкірегіңізді жеп қояды. Осыдан сіз тек құр сүлдеріңіз қаласыз. Экраннан кеткен күні тіпті жоқ болып кетуіңіз мүмкін. Сіздің өміріңіз үшін қиын болуы мүмкін. Сондықтан барынша талантты болуға, білімді болуға, дарынды болуға ұмтылу керек. Журналистикаға жастар келеді. Бұғанға дейін де біздің алдымызда аға буында жас болып келіп, өзінің ағалық асқар биігіне шықты. Біздің алдымыздағы буында сөйтті. Бізде қазір сол жолдамыз деген ойдамын. Бізден кейінгі буында соны жалғастыра беру керек. Бұл телевизия деген өнер. Өнер деген дүние, оны өнерлі адамдар ғана жасайды. Бағдарламамыздың соңында маман ретінде сіздер журналистиканы үш сөзбен сипаттап берсеңіздер. Еркіндік, дарындылық, ізденіс. Енді үш сөз деп айтасыз ғой енді. Меніңше телевизия ол өнер, ал журналистика сол өнердің жасаушысы, көрермен сол өнердің тамашалаушысы. Бүгінгі эфирге келіп, әдемі әңгіме өрбіткендеріңізге көп рахмет айтамыз. Рахмет. Рахмет телеарнаның басшылығына да, біздің қазіргі жұмға да Гүлвира Сәрсенбайқызы қолдап, қуаттап, жаңа дүние жасаймыз деп келгелі бері үлкен ізденіс жасап жатыр. Ішкі телеарнаның қызметкері ретінде мен ішкі өзгерістерді, ішкі жаңа бастамаларды қуаттаймын, қолдаймын. Бұларға дәстүрін табады деп ойлаймыз. Біз осындағы білімді осы телеарнаның сүйегін ұстап тұрған үлкен білікті мамандарды пайдалана отырып, солардың тәжірибесін ала отырып, жаңа жас буынды да арға жалғастырып кетуіміз керек деп ойлаймын. Үлкен қара шаңырақ біздің телеарнамыз бұғанға дейін де ақпарат таратып келді. Өз биігін бағындырды. Тұмарды бір емес, екі рет алып отыр. Ол да осы шеберханада шыңдалған, сұрыпталған, іріктелген журналистердің нағыз еңбегі, ұжымдық еңбегі. Бұдан кейін де жалғаса береді. Сіздерге сәттілік. Мен енді қазір үйде көрерменмін. Сіздерге шын жанкүйер болып отырамын. Тек қана әдемі, сапалы дүниелерді көрсете беріңіздер. Сіздің шығармашылыққа келуіңізді асыға күтеміз. Рахмет. Рахмет. Қымбатты көрермен, бүгінгі бізге берілген эфир уақыты тәмамдалды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.